Хей, бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Мако. Короче, бүгін бізде, достар, Shadow Fight, достар. Shadow Fight күткендер болса, лайк. Короче, бір күнде, достар, сендер үшін екі видео түсіріп жатырмын. Соны, короче, енді мен сразу нелерді істемейін деп, қандай не береді ғой. Басында обучение өтеді ғой, мынаны бас, мынаны бас деп. Соны өткізу үшін, короче, өткізіп, мен сразу ойнап жатқанымды көрсетіп жатырмын. Достар, короче, енді мен сендер үшін бір күнде екі видео түсіріп жатырмын. Короче, алдыңғы видеоны, мен видео дәл қазір түсіргем. Сол менде толып жатыр. Загрузка болып жатыр. Ютубқа саламын. Одан кейін осы видеоны көретін боласыздар, достар. Өз видеоны толып тастадым ғой, базар жоқ. Міне, толып жатыр. Невозможно ұту, прикинь. О, мынаның толуын айтса енді, достар, как это тұрыңдар. Достар, короче, турнир ашылыпты бізде. Мынау кім? Обезьяна? Ойбай, ондай бар ма не? Мен ұмытып қалыптым, достар, Shadow Fight ойнамаған көп болды. Достар, видеодан күткендер болса, короче, лайк. Ол маймыл сатып өлседі ғой. Обезьяна деген маймыл ма еді? Маймыл ғой, бір маймылдың аты. Маймыл десе маймыл екен. Менде пышақ анада, рукопашка. Бәріміз бірақ. Аты, ұтсақ болды ғой бізде. О, мынау, беруші. Қадайсың, күреске қатысқан мен екі лейл. О, мә. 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 Мә, мә, мә. А, теуіп өлтіріп тастайсың, сындырып тастайсың. Өлтірмеймін, сен өлтірмейсің ғой. Так, о, екінші неге өттік, достар. Использовать, мынау астыға, сосын екі рет не депсең, екі рет астыға басып, сосын екі рет тепкенді бассаң, бүйтіп тебеді екен, короче. Достар, короче, бір нәрсе үйретіп отыр. А, бүйтіп, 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 бүйтіп. А, міне, осы ғой, иә. Меню кеттік, кіреміз. Щит бар, достар, автоматический. Ол хотя бы қолдана аламыз. Бітті, енді өзіміз ойнай аламыз да, достар. Өзіміз ойнай аламыз. Так, мынау, мына, мына. Алсақ, достар. Потом қалған, достар. Не сосын істейміз? Ойнайық. Мынау кім? Жало. Жала деп тұр, жала. Меч қылышын жала, жалайын деп тұр екен. Жало дегенше жала деген жақсы. Қазақша. Мә, мә, мә. Отырып қалса, бүйтіп қылышпен ұрып жатқан кезде. Теуіп жатқан кезде қылышпен ұрып жатыр едім. Отырып. Мыналар не? Оп оңай. А, өткен легко деп тұр екен ғой бағана. Әлі бізде кирпичті ұту қиын. Невозможно деп тұр, мүмкін емес. Мә, бізде теуіп жатқан ғой бүйтіп. Мә, ей. Секіре бересің ғой. А, бүйтіп жаңағы тәсілді қолданайық. Фоң, фоң. О, мынауың фоң, фоң. Короче, мен несерьезно ойнап жатырмын. Изи ғой, неге ұту ше? Несерьезно ойнап жатырмын. Мә. Теуіп ше, теппесем ұра беремін ғой. Беруші. Мә, мә. Қуады екен ғой мынау. Өлтіре жазады ғой. Чуть болмағанда. Нет. Кеттік. Вообще кетті. Достар, короче, міне, мынаны кеттік, бастаймыз. Мынау кім? Шутинца дейді. Шутинца. Ой, екеуміздің қылышымыз бір бірдей. Мә. Мә, мә. Мә. Оф, мынау. Мә. Қыз ба ол ма? Қыз ба ол ма мынау, достар? Шутинца деген. Достар, айтқандай, Майнкрафт көріп кеттіңдер. Салып жатырмын. Загрузка жүріп жатыр. Көресіңдер деген ойдамын. Қолдап кеттіңдер, болса келесі сериясын түсірейін ба, түсірмеймін ба? Комментарий жазып кетіңдер, ұнады ма сендерге? Просто ол жерде үй салдым, железо, андай темір таптым. Сосын не істедім тағы? Инструменттер жасадым. Сосын сол кішігірім спойлер болсын деп соны бүкіл жазып қойған болатын. Тақырыбы сол. Мә, там кинодағыдай үстіне секіріп анау артқа қарай түсіп баратын. Сложный дейді уже, достар, сложно болып кетті. Сондықтан мынаны алу керек, купить. Мынау 3. Достар, короче, мынаны киіп алдық. Шлемге енді не істеу керек? Шлемді алған соң барып не істейді екенсің? А, невозможно. Железный. Денең дым жоқ қой, оның рукопашка ма еще? Айырып тұрмын ғой мен сені. А, бірақ менде де почти рукопашка. Ебать, мынау мықты ғой дейді ғой. Мә, ей. Айналып, айналып, бам, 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 бам еткізесің ғой. Не бар андай, достижение бар. Достар, Shadow Fight сосын, короче, ұнаса жалғасын түсіре аламын мен. Короче, комментарий ғой. Лайк, комментарий, просмотр. Достар, мен көбіне андай просмотрларға қараймын, өйткені кейде ешкім комментарий жазбайды, лайк баспайды. Просмотр болса болды, мен түсіре беремін. Сосын просмотр главный сол. Осы лайк просмотр көп болса лайк басыңдар сосын. Лайк та көп болу керек. Осы көрген адам бүкіл лайк баспайды ше маған ше. Кейбір үш-төрт адам ғана лайк басады. Солар не подписчиктерім лучше. Достар, короче, сол дуэль алсын, дуэль деген бір нәрсе алсын. Так, шлемін купить. Так, мынау не хабар дейді? Оп, бір алмаз берді. Безум, достар, безум ойнап көрейік. Кирпич деген аттарын білемін, ұмытпағам, бірақ мына уже мына кирпичті білемін, одан кейін аты бір ұмытқам. Стена екенін білемін, кирпич, стена. Бом, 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 бом. Мә, мә, мә. Мә, бұрынғы кезде есіме түсіп кетті ғой, бұрында ойнағанмын мен Shadow Fight-ты. Дәл осындай кезде мына неме ұтатын едім, осы кирпич ұтқан едім. Мә, мынау изи ғой, безумие емес, мынау легкий ғой. Ше, бір екі удар ғана істеп, болды. Стоп. Мә, мә, мә. Мә, мә. Мә. Мә, болды ғой, ұттым болды. Көрдіңдер ме? Хард деп тұр еще. Мен хард анау астында. Мә, мә. Мә, мә, мә. Хард деген маған мен ұтым. Невозможно шығар, ана жазылып тұрған шығар. Не жақты? Не істеген мен? Ана безумный деп тұр. Ебал, мынау қатты деп қосса ғой. Мына екінші раундта құтырады екен бәлелер ше. Ана не турнирде де сондай болып, бір заломен шықтым ба сол жерде. Екінші раундта құтырып. Ана хард деп жазылып тұр, прикинь. Ема, хардсың ба не? Менде де хард. Оңғар ұтылып барып, ұтып кетемін ба? Камбек па? Ажап болмады. 3 комбо, достар. Нормально, кирпичті ұту. Нормально. Ұтылып қалсам, болмады. Бірақ болмайды енді. Ұтылып қалу деген болмайды. 5-ші атқы ма осы? 6-шы атқы ма? Ойбай, жоқ. Достар, мынау айбай. Жоқ, ұтылдым, достар. Ё-моё. Достар, қызық екен. Тарафина дей ма? Не дейді? Так, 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 так. Достар, қайтып ойнаймын, қайтып ойнаймын. Ұтпайынша қоймаймын мені, кирпичі бар емес па? Ұтамын мен, дәл осы, дәл қазір ұтамын мен, достар. Ұтпасам білмеймін. Бірінші бүйтіп бастайсың ғой. Баса дейді. Екі ударым дейді. Наконец-то. Бағана басында көп урон жеп еді. Хотя бы үш не болмайды. Ұту болмайды. Рейс сияқты, босстар сияқты. Мынау айрат деймін. Мә. Осы ұра береді бір бұрышқа тақалып. Мә. Мә, давай, мә. Мә. Тақалып ұрып отырсың. Мә. Мә, мә, мә. Ё-моё, прикинь, чуть-чуть тигеннен автоматически қорғанып кетеді да, и потом мен ұрып жатырмын. Достар, мынаны ұтпасам қайда мен деп. Қадайсың ғой, короче. Давай, о, наконец-то ананың несін көтердім. Мә, енді бір жерін қысасың. О, мынау да қалыспаймын дейді ғой, мә. Арқасын бір қуасың ғой. Кирпич десе. Кирпич екенсің сен де бір. Өлмейтін бәле екен да, кирпич десе. Мәшей, басына. Мә, наконец-то бірде бір, достар. Давай, екінші осындай несін қолына оружиесін түсіріп тастасаң, болды, изи. Давай, давай. Біз вообще теппейді екенбіз, неге менше. Мә, тебу керек қой расында адам мен. Бірақ гард удар дейді. А, град удар. Блин. Мен осы артқа қарап тұр, ұрам деп ше, сатасам ғой. Мә. Ема, мен прикинь, автоматически басып жатырмын да ше кнопкаларды. Итон ұрып жатырмын ғой мен. Мә. Осы, давай, ұтуға чуть қалды. Давай, давай. Давай. Ема қашып кетті екен ғой, дәл моментте. Давай, достар, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Лайк басыңдар, сосын ұтам. Лайк басыңдар, ұтам. Уф, е. Лайк басты бір адам. Ұттым сосын. Безумно, безумство. Нәрсе дейді. 490, 522 не алдым. Я понимаю, как победить меня дейді. Кетші, сені ұта алмайтын болсам мен. Қалай істеймін? О, мынау енді толық айтсаңдаршы. Достар, короче, мына нені істеп болған бұл загрузканы сіздерге 5 секунд, бізге 2 сағат, короче, осындай ойнасын дейді. Короче, достар, кеттік в бой. Ойнаймыз, ок. Міне менің атымды Никті Макоют деп қойдым. Короче, өзімнің каналым аты енді бәрі. Қашан басталады? Достар, жаңағы лохотрон екен, короче. Біз істеп, алдап жүрдік, короче. Міне мынау қылышты алдық. Мынаны, мына жоқ. Так, мынау ғана ма? А, міне. Потом броня. Броня мынау. Бітті да. Құдай қаласа аламыз. Так, мынаны мына кір дейді. Мынаны аламыз. Тур алмаз беріп тұрмын ғой сразу. Қазір осыны қылыш шығарып қояйық, не істейтінін. Ұмытып қалыппын мен көп. А, міне, міне, міне. Үзе аламын ба, достар? Үзілетін еді негізі ше бұрында. Қазір үзіле ме екен? Бүйтіп ұшақ шығар. Патология деген оны ол же. Ұмытып қалыппын мен ше. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп ұруға болады. А, мынау да дешкі ше, осы удар. Басына кетсе, жоқ, жоқ, бұл емес. Бүйтіп, жаңа. Короче, осындай бір басқа кететін удар бар негізі ше. Я уже осы удар жаңа деген удар болды, короче. Достар, короче, осымен бітті, видео аяқталды. Сіздермен болған Мако, бәріне давайте. Ана тіркеліп лайк басып кетіңдер.